Шымкентте өнеркәсіптік өндіріс ошақтарында кадр тапшы. Көбінесе энергетика, жылу мен жабдықтаушы мекемелер мен темір бұйымдарын жасайтын техникалық мамандар жетіспейді. Ал оқу ордалары дуальды білім беру жүйесі арқылы еңбек нарығының нақты сұранысына бейімделуге болатынын айтады. Сондай-ақ бұл үрдіс мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың білікті жұмысшы мамандарды көбейту қажет деген тапсырмасын орындауға төте жол деп санайды. 23 жастағы Нұралы Әбдікерім электроэнергетика мамандығы бойынша кәсіптік білім алған жас маман. Орта Азиядағы ірі зауытта дуалды оқыту жүйесі арқылы біліктілігін арттырып, бір жыл бұрын осында жұмысқа қабылданыпты. Қазір жоғарғы кернеулі трансформаторлар құрастырады. Дуалды білім беру бағдарламасының тиімділігі ол осы жерде мен өзім білім алған теориялық білімдерімді осы жерде практика жүзінде көрдім және маған осы дуалды білім беру бағдарламасы арқасында жұмысқа орналасу оңай болды. Жақсы оқыған болсаң, қолыңа дипломды алған кезде мекемелер өздері жұмысқа көптеп шақыра бастайды. Аймақтағы көптеген зауыт фабрикаларда оқу ордаларының кафедрасы жұмыс істейді. Студенттер теориялық оқытумен қатар сонда барып аптасына 3 рет тәжірибелік біліктілігін арттырады. Зауыт өкілдері кәсіптік білім берудің жаңа үрдісіне көшкелі бері 108 адамды тұрақты жұмысқа қабылдаған. Алайда өндіріс ошағын кеңейтуге әлі де маман тапшылығы қол байлау болып тұр. Бізде жалпы энергетика саласын түсінетін мамандар керек. Энергетикада, оның ішінде электрикада, физиканың заңдарын түсінетін мамандар керек. Екінші, машина жасау жаңа, темірді, металды қалай өңдеу керек екенін, қалай жасау керек екенін соны түсінетін мамандар керек. Бір аудиторияда бүтін бір саланың қыр-сырын меңгеру мүмкін емес. Сондықтан өндіріс ошақтарына қажет жұмысшыларды бірлесіп даярлау заман талабына айналды. Осы мақсатта жылына 8 мың түлекке диплом беретін оқу ордасы 38 мекемемен келісім шарт жасасқан. Аудиторияның көлемінде ғана қазір балаларды дайындай алмайсыз. Балаға машықтану керек, балаға тәжірибе керек. Бала заводта, фабрикада қазіргі болып атқан, немесе сол қатарлас мекемеде білім алуға тиісті. Біз қазіргі таңда 300-дің бізде 38 бағдарлама ол дуалды ғылым жүйесі. 83% біздің оқушыларымыз, түлектеріміз жұмысқа тұрып кетті. Бұл жақсы пайызды көрсетіп отыр. Өнеркәсіптік өндіріс орындары жаңашылдыққа бет бұрып, саланы автоматтандыруға асық. Бұл кадр мәселесін реттеп қана қоймай, бәсекеге қабілеттілікті арттырады дейді олар. Алайда заманауи техниканың тілін білетін жұмысшыларды қайта даярлау курстарынан өткізу қажет болады. Елімізде IT-технологиялар саласы үшін маман даярлауға ерекше көңіл бөлінбек. Бұл туралы мемлекет басшысы кезекті жолдауында баса айтты. Ол үшін 3 университет таңдалып, кадрларды даярлаумен ғылыми зерттеу жүргізумен айналысады. Үкіметке қойылған жаңа міндет 2026 жылға қарай IT саласының экспортын 1 миллиард долларға жеткізу жүктелді. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Алмастан Абекұлы, жаңалықтар.